Елімізде несе алуға өтініш берушілер көбейді. Соңғы 3 айдың өзінде тұтынушылық кредит бойынша 19 миллион 100 мың адам өтінім түскен. Бұл рекордты көрсеткіш. Демек, жұмыс істеуге қабілетті әрбір қазақстандық әр 90 сайын кемінде 2 рет банктен қарыз сұрайды деген сөз. Ал былтыр осы уақытта банктерге 12 миллион өтініш түскен, яғни биыл 63%-ға өсті. Автонесиеге де жүгінушілер көбейді. 3 айда 797 мың адам қарыз алуға ниет білдірген. Бұл өткен тоқсанмен салыстырғанда 20%-ға көп. Өтінім саны көбейгенмен банк қарыз беруді жылдан жылға азайтып жатыр. Бүгінде берешек сұраған 10 адамның 3-еуінің ғана өтінімі мақұлданады.